Хадистің үшінші бөліміне өтеміз. Ол хадистің үшінші бөлімі мынандай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям деген, кім деген Аллаға және ақиретке деген иман келтірсе, қонағын күтсін, қонағына сый құрмет көрсетсін деген. Басқа бір риуаятта Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям деген қонағының сыйлығын берсін деген. Сахабалар сұраған, қонақтың сыйлығы не деп сұраған, не деген? Бір күн, бір түндік асы деген. Бір күндік, бір түндік, бір тәулік. Басқа риуаяттарда бір күн, бір түн күтіп, артық шығындан күту уәжіп деген кейбір ғалымдар. Мысалы, не істейсің? Бар, базарға барасың, артық барып не істейсің? Шығынданып әкелесің. Бірінші күні сен шығындану керек. Екінші, үшінші күні өзің жеген тамақты жегізуге болады. Үшінші күннен кейін не болады? Пайғамбарымыз айтқан, үш күн деген. Қонақтың ақысы қанша күн? Үш күн. Қазақ не дейді? Бірінші күн қонақ, құт қонақ. Екінші күн қонақ, жұт қонақ. Үшінші күн қонақ, зыт қонақ. Да? Да? Бірінші күн шынымен ақ не? Құтты қонақ. Құтты. Құтты қонақ. Қазақта жалпы біз қазақ халқы қонақ жайлық деп айтамыз. Ол бұрын болған. Бұрын. Қазір үйдегі деден шыға алмайды біреулер, үйге жүр шай іш деп айта алмайды. Солай ғой. Рас, иә, рас. Қазақ бұрын не болған өте? Қатты қонақ жайлыққа үлкен мән берген. Жалпы далада өскен ел, бәдәуилер, арабтар да не? Сұмдық қонақ жайлыққа не берген үлкен мән берген. Ал тіпті біреудің қонақ күтпеген деген неге қосып жүрген? Өлеңге қосып жүрген қазақ. Жырға қосып жүрген. Шерінияз деген ақын болған кетеде. Әлімнің ішінде кете деген ру бар. Соның үшін Шерінияз деген атақты жырау болған. Сол Шерінияз бір күні адайлардың ауылын түсіне өтіп барып жатыр дейді. Адайдың қыстың күні шанамен. Сөйтіп әлге Шерінияз бір шетке тұрған үйге барып айтқан екен дейді. Ассалаумағалейкум, Құдай қонақпыз. Күтетін жағдайларыңыз бар ма деп. Іштен бір дауыс шығады дейді, уағалейкум ассалям, қонақ күтетін жайымыз жоқ. Жылқымыз қырылып атыр. Басқа үйге барып түс деп. Сонда Шерінияз айтқан екен дейді, мен саған не қылайын адай болсаң. Үйіңден шай берсейші олай болсаң. Жылқыңның өлімтігі иттен де көп, жылқыңды неге өлтірдің құдай болсаң. Адайдар сөз бар, адаймын танымасаң құдаймын деген сияқты. Ана сол сөз айтқан кезде үйдің ішінен танып, не құда болайын деп пе? Адаймын деп. Танымасаң немін? Құдаймын деп. Соны әлгі адай даладан жүгіріп шығып, иығына шапан жауып, астыңа атып мінгізген, бұны ешкімге айта көрме деп айтқан дейді. Да? Не болады сүйекке? Таңба болады. Біреулер қонақтан неғымайды екен деп, күтпейді екен деп. Мына айтыста жүрген Жүрсінді бәріңіз білесіздер, Жүрсін. Жүрсін бір жерден қонаққа барып отса, ауылға қонаққа отырып кеткен жанды жігіттермен. Үйдің иесі қуанып кеткен, Жүрсін тек телевизордан көреді. Үйге келгенде қатты қуанып кеткен. Сонда жаңа жүгіріп жүр дейді, есі шығып кеткен. Қуырдақ жейсіздер ме, ет астырайын ба, не қыласыздар деп. Сөйтсе әлгі Жүрсін айтады дейді, үйлеріңізде қазандарыңыз біреу ақ па деп. Жоқ, жалпы. Қазақ, жалпы біз, мысалы, біреу айтады қазір өзін мақтап отыр деп. Негізінде өз мақтаған емес. Қазақтың дастарханындай дастарханы өте сирек негізі. Қазақ шабылып қалады. Берсе түгел ұят болады мен сол. Иә, сырым айтады сырым. Батыр айтқан сырымды атулы. Бір шынаяқ су екі адамның құны деп. Бір шынаяқ сусын. Үйге кел біреу түсіп сенен біреуге шөлдек кеп бір су сұраса, сен оны тауып бере алмасаң, қонақ өледі. Тауып бермеген сен де өлесің. Намыстанып екеу. Бір шынаяқ сусын екі адамның құны. Біреу қонақты өлтіресің. Екі өзің өлесің, адамды тауып бере алмаған. Енді қонақ келсе не істеу керек? Қонақ келсе ең әуелі қуанып қарсы алу керек. Ең үлкен несі? Иә, қазақта қонақты жақсы көрмегендігін қабылдамаған белгісі не? Келіндер баланы жылатады барып бұрап. Иә? Адамдар қабағын шытып кетеді. Одан кейін?
Атыс аяқ сыдырлайды. Келіндер үй жинайтын болып кетеді спорт табан астында. Бұл не? Бұл кет деген сөз. Бұның мағынасы кет деген сол. Қазақ сол үшін еді, табағы маңызды емес, қабағыңды көрсетті. Қабақ маңызды, не емес? Келіп жатқан табақ емес. Маңызды болған адамның жылы не қылған қарсы алған. Тамақты жеп жүрсің ғой. Неше түрлі нәрсені жеп жүрсің. Маңызды ол емес. Туалетке барғаннан бәрі бірдей болады оның. Ажыратып жатпайсың ғой, мына жылқыны кім, мына бес бармақ. Оның бәрі бірдей. Маңызды не? Маңыздысы әлгі қабағының ашылғандығы сені жылы қарсы алғандығы. Демек ең әуелгісі не алу керек? Жылы қарсы алу керек. Абу Хурайра бір күні дейді, бір қауымның жайына кеп түсіп, мені қонақ қылыңдар деп айтқан екен дейді сахаба радиаллаху анху. Сөйтсе әлгілер айтқан екен дейді, қонақ күтетін жайымыз жоқ деп. Содан кейін Абу Хурайра сәл ұзақтау барып, өзінің қоржынын ашып, дастархан жазып, аналар шақырған екен, келіңдер деп. Аналар келмеген дейді. Сонда Абу Хурайра тұрып айтқан екен дейді, сендер я келген адамды күтпейсіңдер. Шақырған жерге де келмейсіңдер. Сендердің Мұхаммедтің діндеріне еш қатыстарың жоқ сендер. Қатыстарың жоқ сендер. Я ең болмаса күтесің, я болмаса келесің, екеуің біреу бар ғой. Сондықтан жылы қабақ көрсету не? Ең маңыздысы жылы көрсету. Екіншісі айттым, бірінші күні не қылу керек? Сәл шығынданып күту керек бірінші күн. Екінші, үшінші күн не? Өзің білесің. Ол кәдім, сен бала шағың жеп жүрген тамақты не істейді? Жейді. Үш күннен кейін ше? Үш күннен кейін ғалымдар не деген? Айналайын кете бер деп айтуға рұқсат деген. Үш күн толғаннан кейін ауылға қайт, біз өзіміздің міндетімізді атқардық деп айтуға болады. Пайғамбарымыз бір хадисінде не дейді? Одан қалғаны садақа дейді. Үш күннен кейінгісі оған қонағына жасаған жақсылығы не? Садақа дейді. Маңызды тағы нәрсе. Пайғамбарымыз бір хадисін айтады. Түскен үйдің иесін күнәға түсіретіндей жағдайда қалып қоймау керек дейді. Түскен қонақ үйдің иесін күнәға түсіретіндей қалмау керек үйде. Сахабалар сұраған ол қалай деген. Пайғамбарымыз айтқан, оның еш нәрсе бере алмайтындығын көре тұра оның үйінде қалуы деп айтқан. Сен бір үйге түсесің, білесің. Жағдайы? Шамалы. Не істейсің? Бір күн қонақ боласың, әржан өзің қамдану керексің. Жоқ, менің ақым үш күнде отырып алуға болмайды. Қалымдар айтады, сен бір үйге түссең, ол үйдің қалымды әлгі жейтін саған берейін деп отқан тамағы, бала шағасының тамағы болатын болса, сен оны жеуге болмайды дейді, егер білсең. Оның берейін деп отқан тамағының бала шағасының аузынан жырып беріп жатқандығын біле тұратын болсаң, сен ол үйге қалуыңа болмайды. Себебі ол не? Сен оны аштан қалдырайын деп отырсың бала шағасын. Сондықтан оны күнәға түсіретіне не алмау керек? Үйде қалып қоймау керек. Одан кейін қонақ түскен бетте біздің ғалымдар айтады, жылдам дайындалатын тамақты алдына қою керек. Қазақ не дейді? Алдар көсенің сөзі бар. Пыс қазан 5 ай, отыр айын 10 ай деген. Олай емес. Қолдағы нәрсенің барлығы дастарханға түсе беру керек. Қолдағы жақын нәрсенің барлығы. Біздің бір ағамыз біреу келеді екен де, ағайын болып. Жылда соның үйіне келеді екен. Әр келген сайын. Соны айтады екен, сен біз жаққа келсең, міндетті түрде бізді үйге түс деп. Соны бір күні жол түсіп, соның үйіне барған ғой әлгі, кеп жүретін ағасының үйіне. Сөйтсен ағасы әнше жақсы қарсы алмаған көрінеді. Әлгі столдың басында, дастарханның басына отырып қойған, әлі дастарханның үстіне түскен еш нәрсе жоқ. Әлгі ағасы айтады дейді, қоймай. Жақсы жігітсің. Құрметіңе бір қой соятындай жігітсің. Әттең мал өрсе деп қоймайды дейді. Бір айтқан, екі айтқан. Бірақ бір қой шалатындай жігітсің, бірақ мал не? Өрсе деп. Сонда әлгі жігіт айтады дейді, қойларыңыз кешке келмейміз деп айтып кетті ма деп. Оны да кешіктірмеу керек. Адам жолаушы адам, тарап кеп отқан қонақ адам не істеу керек? Оған дереу астың дайындалғаны
Дұрыс. Кейін, кейін үлкен табағында кейін береді жаз. Қолға түскенін кәзір алдынан естей бер көрек. Қоя берген дұрыс екен. Біздің ғалымдарымыз тағы да бір айтқан нәрсесі, келген қонақпен сөйлесіп отыру керек. Түсіндіңіз ба? Жақсы сөз сөйлесіп отыру керек. Бір үйге қонаққа келсе, үйдің іші бәрі түгел түнеріп отырса, ол не істейді? Ыңғайсыздау болады. Сондықтан оның көңілін аулап отыру керек. Иә, онымен сөйлесіп отырған жөн екен. Енді егер біз мұсылмандар бұл хадиспен амал ететін болсақ, тек қана жақсы сөз сөйлеп, жаман сөзден аулақ болсақ, көршімізге зиян тигізбей дұрыс жүрсек, келген қонаққа құрмет көрсетсек, сый көрсетсек, қоғам түзеліп кетеді. Басқа ешкім нәрсе керек жоқ. Осы үшеуіне берік болсақ, барлығы не болады? Жақсы, дұрыс болады. Сол үшін жаңа Ибн Хаджар айтқан бұл хадис не? Өте маңызды хадистердің біреуі. Бар болған сіз бен бізге түскен міндет осыған істеп амал ету. Алхамдулиллахи раббиль аламин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Амин. Амин. Аллах.